Эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев, армысыздар. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Дәстүрлі қазақ күресінің өрісін кеңейтіп, халық мұратына жаратуға атсалысып жатқан спорт саңлақтарының еңбегі бағаланбай жатыр. Қарағандылық шенеулік қызметкерлерін жұмыс уақытынан тыс қамап ұстады деп айыпталуда. Қарағандыда тас жолдағы жүргіншілер жолына арналған жаңа белгі қойылуда. Дәстүрлі қазақ күресінің өрісін кеңейтіп, халық мұратына жаратуға атсалысып жатқан спорт саңлақтарының еңбегі бағаланбай жатыр. Күрес үшін шер асын жерге қоятын Асыл Барменовтың облыстық спорт басқармасынан бақыр тиын алмағаны мұның дәлелі болмақ. Республикалық деңгейде аймағымыздың мәртебесін қара күшінің арқасында екінші орынға тер төгіп жеткен батырдың еңбегі ұлықталмай жатыр. Спортшылардың республикалық әлемдік деңгейде жүлделі орын алып келе жатқаны қазақ халқына мәртебе алып келетіні анық. Десекте намысты қолдан бермеген палуандардың еңбектері көбіне бағалана бермейді. Республикалық Қазақстан барысы турнирінің жүлдегері Асылхан Барменов осы күнге дейін жетістіктері үшін спорт басқармасынан бөлінген қосымша ақшаны да алмаған көрінеді. 2012 жылы осы біз өзіміз Қарағанды облысында ШВСМ деген бар. Ол жерде осы сөзді мен қазақша өзіңізге тіркелген болатын. Ол айлық зарплата деген ол бетінде деген ондай алып бөлмеген біз қарағандыда. Бұлай таласына жастарға жол жүргенде выездарға енді ол сондайларға жастарға ақша бөлінеді. Облыста Қазақ күрес федерациясының вице-президенті Мереке Омаровта Асылдың алған жүлдесі үшін не сияқы, не жалақы ретінде қолдау алмағандығын жасырмады. Биліктің назарынан тыс қалғанына спортшының тұрғылықты жері Жаңарқа ауданы болғанын айтқан ол алдағы уақытта сұрақтың қарастырылатынын сендірді. Сайлауға барысын өткізген күннің өзінде бірінші орынға автокөлікті келген болады, екінші орынға ақшалы жүлделер орындары. Осы біздің облысымыздың спорт басқармасымен бірге акиматпен бірге ұйымдастырылған бұл қаржылай көмек есептелді деп естиді. Ал спортшының сияқысы төлемеген білмек болған түсірілім тобымызға облыстық спорт департаменті басқармасының жауабы қысқа болды. Асылхан, во-первых, у нас сейчас не числится в спортивной школе, но, соответственно, кроме он не получает стипендию, но они, получается, выиграли в турнире определенные финансовые денежные средства, которые используют лично в своих целях. И если тот спортсмен или тренер, или организация, руководитель этой школы не подает документы, соответственно, управление, то кандидатура спортсмена не рассматривается. То есть, получается, должны официально подавать документы, должны соответствовать все его заслуги, звания, и тогда уже комиссия рассматривает, имеется в виду, начисление этой стипендии. Қазақ күресі олимпиада ойындарының қатарына кірмегендіктен облыс әкімінің тағайындалған қомақты қаржысы балуандарға бөлінбейтін болады. Олай болса, дәстүрлі қазақ күресінің арта қалып жатқаны ақиқат. Айман Сағатай, Айдын Жақан, Гауһар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық шенеунік қызметкерлерін жұмыс уақытынан тыс қамап ұстады деп айыпталуда. Қазыбек би ауданы тұтынушылар құқығын қорғау басқармасының жетекшісі қызметін атқарып келген Дана Қасқатаеваның үстінен қылмыстық іс қозғалып, тексеріс нәтижесінде айтылған фактілердің бәрі расталып шыққан. Дана Қасқатаеваға қол астындағы қызметкерлердің арыз жазуына жұмыс уақытындағы дөрекілігі мен түнгі сағат 10-ға дейін қамап ұстауы себеп болған. Қызмет бабын асыра пайдаланған азаматша тіпті жұмыс орны есіктерін сыртынан жауып кілтті басқарма бөлімінің жетекшісі Мәкен Тілеубергеновке тастап кетеді екен. Ол тек бастығының рұқсатымен ғана жұмысшыларды ғимараттан шығарып отырған. Осындай азапқа шыдамаған мекеме қызметкерлері бірігіп Қарағанды облыстық тәртіп жөніндегі комиссияға арыз жазуға мәжбүр болған. Оқиғаның анық-қанығына тексеріс жүргізген облыстық тәртіп комиссиясы мамандары айтылған фактілердің барлығын растап отыр. Дана Қадырқызы Қасқатаева жұмыс аяғынан кейін осы өзінің қызметкерлерін, қол астындағы қызметкерлерді мәжбүрлеп жұмыс істетуге, мәжбүрлеп жұмыста ұстаған, мәжбүрлеп жұмыс істетуге күш салған. Оған дәлел ретінде мына біздің қараған материалдар тәртіпті іс қозғалды. Барлық жаңағы осы Қасқатаеваның тарапынан мемлекеттік қызмет туралы заңнаманың, арнамыз кодексінің нормаларын бұзғандығы, өзінің іс-әрекетімен мемлекеттік институтқа кір келтіргендігі бәрі толық дәлелін тапты.
Ал осы оқиғаның басты кейіпкері болып отырған Дана Қасқатаева барлық дәлелденген фактілерді жоққа шығарып отыр. Тіпті қарамағындағы қызметкерлер өзіне жала жауып отыр дегенді алға басуда. Ал қазір басқарма жетекшісі уақытша жұмыс орнынан босатылыпты. Қарағандыда тас жолдағы жүргіншілер жолына арналған жаңа белгі қойылуда. Чкалов көшесі Айса мейрамханасының тұсындағы жүргіншілер жолына жол маркері орнатылған. Күннен қуат алатын маркерлер асфальт бетімен бірдей болып салынған. Жол астындағы жарық әсіресе бұлтты күндері немесе түнде анық көрінеді. Жол полиция тұрмаса да көлік жүргізушілеріне дөңгелегінің астындағы самаладай жанған шамдар жай жүріңіз жүргіншілер жолы дегенді айтпай-ақ ұқтыратын болады. Аталмыш шара апатты жағдайда азайтуға септігін тигізбек. Жол маркерінің қуаты күннің жарық кезінде 2 сағатқа, бұлтты күні 4 сағатқа жетеді. Әзірге бұл пилотты жоба. Нәтижесін жас полицейлер анықтайды. Егер жаңа бастама жол апатын азайтуға мұрындық болса, келешекте өзге жолдарға орнату жоспарланды. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс. Біздің арнамен бірге болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл сауда белгілерімен. Торговая марка «Галвин» представляет эконом-серия «Профиль Галтек» 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Жаңалықтарым жылғастырамыз. Облыс әкімінің орынбасары Жанар Бекбанова аула клубтарының тыныс тіршілігімен танысып қайтты. Балалар демалатын орындардың санын арттыруды мақсат тұтып отырған шенеунік бүлдіршіндердің дамуына үлес қосатын үйірмелердің жұмыстарына көңілі толды. Қарағанды облысы бойынша 87 балаларға арналған үйлестіру аулалары бар. Мұнда бүлдіршіндер бос уақытын тиімді өткізіп, бір-бірімен қарым-қатынас орнатуды үйренеді. Облыс әкімінің орынбасары Жанар Бекбанова жастардың жаман әдеттен аулақтайтын мекемелерін аралады. Ең бірінші кіргені санасы стадион Шахтерға қарасты би орталығы. 2007 жылы құрылған Нұрби би тобында бүгінде 200 бұралаң билеген қыздар бар. Олар республикалық және халықаралық байқаулардың жеңімпаздары. Біз өзіміз негізі балалар қарамаймыз, барлық балалармен жұмыс істейміз. Және кемтар балалармен де, орысша айтқанда инвалид балалармен де жұмыс істейміз. Әртүрлі балалар үйімен, инвалидтер балалар үйлері болады ғой, кемтар балалар. Солармен барып, соларға да көмектесеміз, оларды осында шақырамыз. Енді барлық балаларды біз балаларды бөлмейміз, бізге барлық балалар бірдей. Ал балалар және жас өспірімдерге арналған Восток клубында бүгінде 180 оқушы тәрбиеленіп келеді. Қазақ, орыс және ағылшын тілдерін үйрететін мекемеде сонымен қатар би шебер үйірмелер де бар. Тек жазғы демалыстарға ғана емес, мұнда оқушылар оқу жылында сабақтан тыс уақыттарын да өткізеді. Жанар Бекбанова әзірге екі ғимаратқа бас сұғып, ондағы мұқтаждықтарын тыңдады. Өте кішкентай және қолдауға зәру екеніне көзін жеткізді. Біз өзіміздің алдымызға үлкен мақсат қойып отырмыз, бұндай клубтардың көп болу үшін. Себебі әрбір осындай кішкентай ғана клуб үлкен-үлкен мақсаттарды шешеді. Балалар осы жерде бір-бірімен қарым-қатынаста болып қана қоймай, олар өз творчестволық потенциалын да ашады. Сондықтан осы клубтардың орны да маңызы да өте ерекше зор деп ойлаймын.
Жанар Бекбанова, егер балалардың бос уақытын қамту клубтарының санын артып, қолдан келген көмекті аямасақ, бір кіші орталық елімізді әлемге танытар азамат шығаруы әбде мүмкін деп қорытындылады. Гүлназия Мерханқызы, Гауһар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Соңғы 4 күн ішінде Ресей, Түркия және Германияға шуға дайындалған демалушылардың қатарынан 11 азамат қуанышта сәтінен қағылды. Бүгінгі күнге дейін мемлекет қазынасына 17 мыңнан асқан адам әртүрлі айыппұлмен қомақты сомма қарыз. Осы тұрғыда сот істерін атқару қызметкерлері барлық тұрғындардың назарына ескертпе жасайды. Енді олар салық, автотранспорт немесе басқа да мемлекеттік мекемелерге айыппұл төлеу керек болса, уақытты қайтаруларын сұрайды. Өйткені бұл азаматтар қарыздарын өтемей шетел асып демалысқа шыға алмайды. Сондықтан да осындай келеңсіз жағдайлардың алдын алу мақсатында Қарағанды облысы сот істерін атқару департаменті 42-00-61 нөміріне хабарласып, өз айыппұлдарыңызды төлеуге асығуға шақырады. Қаламыздағы Гоголь көшесінде орналасқан Биосфера супермаркеті жүгірмек импульсті магнитті терапия аппараттарымен остеохондроз, гипертония ауруларын емдейтін медициналық жабдықтарды халыққа ұсынуда. Аталмыш құрылғылар заманауи технологиялардың арқасында ми қабыршықтарын емдеумен омыртқа жүйесін қалпына келтіруге мүмкіндік болмақ. Халықты әркез осындай тиімді де сенімді жабдықтармен қамтамасыз етіп насихаттап жүрген Евгений Воробьевтің медицина саласында атқарған еңбегі зор. Бүгінде ол қала тұрғындарының денсаулық сақтауына маңызды үш аппаратты тұтынушыларға ұсынып отыр. Алмақ магнитті аппараты адамның басты ағзасы болып саналатын асқазанға түскен жараны емдеу екі курстан ақ өз нәтижесін береді дейді аймақтық медицина өкілі. Аппарат Алмақ 01. Алмақ аппараты мамандардың келісімімен үйде қолдануға толықтай мүмкіндік беріп отыр. Адам денсаулығы үшін өте маңызды құрал. Атап айтсақ, артрит, бронхит, остеохондроз ауруларымен емдеумен қатар асқазан ақауларын орнына келтірмек. Елатомск зауытының келесі шығарып отырған мавит құралы простатит, аденома ауруларын емдеуге мүмкіндік бермек. Айта кету керек, аппаратты дәрігердің рұқсатымен үйде қолдануға да болады. Еркектік белсенділіктің төмендігін арттырумен физиотерапия құрылғысынсыз ерекше жабдық. Жергілікті мамандарда медицинаның бұл аспабының қырсырымен танысты. Аппарат Мавит предназначен для лечения профилактики. Мавит аппаратына сұраныс біршама арту үстінде. Простатит, аденома емдерін жүргізуде көптеген емделуші тарапының көнінен шығуды. Қарағандылық урологтарда бұл жабдықпен етене таныс. Денсаулық министрлігіне тіркеліп, келісім жасалынған. Үшінші медицина жабдығы латын зауытының ойлап шығарған диамак құралы. Инсульт алған немесе одан кейінгі жағдайда адамның тез арада қалпына келуіне мүмкіндік бермек. Аппарат диамак является новинкой Елатомского приборного. Диамак емдеу құралы жаңа аппарат болып саналады. Латын зауыты шығарып отырған құрал жүрек ақауы бар жандар үшін өте қажет. Әсіресе ер адамдар үшін. Қолдану жолы да оңай. Мамандардан кеңес алып, үйде қолданып, нәтижесін көруге болады. Аталмыш медицина жабдықтарына қол жеткіземін деушілер Гоголь көшесінің бойында орналасқан Биосфера супермаркетінен сатып алуға болады. Тіпті Евгений Воробьевтің өзінен ақыл кеңес алып, құрылғыны қалай қолдану керектігін де білуге мүмкіндік бар. Мақсат Бесенаев, Қайрат Рашитов, Гауһар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облысымызда Спасск оқу-жаттығу орталығында алтын үкі 2014 мергендер жарысы басталды. Онда Ресей, Қытай, Пакистанның қарулы күштерінің өкілдері қатысып, бақтарын сынауда. Осы жылы Спасск әлемнің 38 мергені жиналып, 4 кезең бойынша өзара кім мықтыны анықтамақ. Спасск оқу-жаттығу аумағында осы жарыс қатарынан 5-ші рет өткізіліп жатыр. Биыл байрақты бәсекеге қатысатын мергендердің де саны артқан. Ағымдағы жарыста 7 команда қатысып, жүлделі орын үшін таласса, Армения қарулы күштерінің өкілдері бақылаушы міндетін атқаруда. Айта кететін бір жайт, құралайды көздеген мергендер кедергілер сызығы, қорғаныста жүріп өту, блокбекет кезеңдері арқылы шеберліктерін көрсетеді. Биылғы жарыс негізі осы алтындық жарысы осымен 5-ші рет өтіп жатыр. Қарағанды облысы осы Спасск қаласында 5-ші рет өтіп жатыр. Мына осы жарысқа биылғы жылы 7 мемлекет бар, Қазақстанмен бірге қосқанда. Осы жарыста бірінші мақсаты бұл тәжірибе алмасу. Мергендер 5 күн бойы экстремалды ауарайда арнайы берілген тапсырмаларды орындап, жалпы командалық есептің жеңіпаздарын анықтайды. Арнайы мамандар ұсынған 16 жаттығуды тиянақты орындаған мергендер ғана ақтық бәсекеде өнер көрсететін болады. Бұл жарыстың бас төрешісі болып, Түркиядан маман шақырылған. Былай қарап отырсаңыз, міне біз мына жарысты главный судья деп, бас судья дейміз, бас төреші.
басқа мемлекеттен келіп жатыр. Біз өзіміз емес. Түрік ел мына түрік мемлекетінен келіп жатыр. Бас төреші. Поэтому былай айтсақ, өте прозрачно все. Я бәрі әділ, бәрі заңды түрде өтіп жатыр. Мергендер додасының жеңімпаздарына арнайы сыйлықтар ұсынылып, кубоктар беріледі. Келер жылы да жалғасын табатын жарыста қатысушылардың саны артады деп сендіреді ұйымдастырушылар. Талғат Қалиұлы, Гауһар Абдрахманова, бірінші қараған телеарнасы. Бірінші қарағанда телеарнасының тілшілері дайындаған жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше ағайын.